Ертіс өңірдің ғалымдары тарихта қалмақ қырылған деген атаумен белгілі қазақ қалмақ шайқасына қатысты құнды мәліметтерді жария етті. Кешенді зерттеу жұмыстарының нәтижесінде қалмақтар ойсырата жеңілген соғыстың нақты датасы мен орны анықталды. Ғалымдар омбы мемлекеттік мұрағатынан көне картаны тауып құпиясын ашқан. Тақырыпты Ақмарал Есімханова жалғастырады. Ғалымдар құжаттағы материалдарды шайқас болды деп болжанған жердің топографиялық түсірілімен салыстырған. Нәтижесінде қазақ әскерлерінің тактикалық қозғалысының схемасы жасалды. Алдағы уақытта ғалымдар шайқастың хронологиясын нақтыламақ. Әзірге кескілескен соғыс орнынан табылған жәдігерлер зерттелуде. Бұл жәдігерлер жоңғар дәуіріне жатады. Сол заманның көшпенділері осындай бұйымдарды қолданған. Буддалық белгілерді көруге болады. Біздің пайымдауымызша осы заттар қазақтарға дейін өмір сүрген тайпалардың тұрмысына тиесілі. Сондай-ақ жеңіліс тапқан халықтардан қалған бұйымдар болуы мүмкін. Қалмақ қырған жердің құпиясын ашқан карта омбы мемлекеттік мұрағатынан табылған. Мамандардың айтуынша, құжатты шайқас барысын бақылаған орыс офицерлері құрған. Тарихшы Амантай Құдабаевтың пікірінше, шешуші шайқас кезінде 3000-ға жуық жоңғар жауынгері қазақ жерін жаулап алмақшы болған. Алайда қазақ сарбаздары жауға қарсы шығып, ойсырата жеңген. Дәл осы айқас қазіргі Май ауданының Ақшиман ауылының аумағында болған. Шын айтқанда, біз нақты уақытын білген жоқ едік. Міне осы біздің мынау зерттеуімізге байланысты көптеген мынау әсіресе омбы қаласындағы карталарды ашуға байланысты біз осы тарихи оқиғаның болған уақытын анықтадық. Бұл жыл сонымен қазіргі біздің қолымыздағы құжаттар бойынша 1741 жылдың март-апрель деген осы екі айдың аралығында болып отыр. Сондықтан Ақшиман ауылы археологтар үшін ғылыми тұрғыдан аса құнды. Бұған дейін жүргізілген қазба жұмыстары нәтижесінде сақ дәуіріне жататын жәдігерлер табылды. Бірегей артефактілер әлі де кешенді зерттеуді қажет етеді. Это материалы раннего железного века. Бұл ерте темір және ерте сақ дәуірлерінің материалдары, олардың ішінде пышақтардың ұштары, еңбек заттары бар. Бұл көне жәдігерлер. Ескерткіштердің екінші типі қалмақ қырған тауларынан табылды. Олар түркі кезеңіндегі тайпалардың осы жерде өмір сүрген айғақтайды. Қалмақ қырған тауларындағы зерттеу жұмыстары енді басталады. Олардың нәтижелері бір жүйеге келтіріліп, жинақ ретінде жарық көрмек. Ақмарал Есімханова, Самат Оспанов және Алексей Мельницкий, Хабар 24, Павлодар.